Созақ ауданда орналасқан өндіріс орындары қазақтың ұлттық тағамын әзірлеуден сайысты. Қуырдақ шоу 6 кәсіпорының басын қосты. Қатысушылар ұлттық тағамның шығу тарихына терең бойлады. Қазақтың тұрмыс тіршілігі салт-санасы дәріптелген игі шараны теріскейдегі қазатым, өнеркәсіп, демеу, жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қыземшек демеу филиалы ұйымдастырды. Қуырдақ шоудың куәсі болған Ажар Мұңбектің бейнематериалы. Қазақ халқы төрт түлікті өрбітіп, мал шаруашылығымен айналысқан. Сондықтан да мал өнімдерінен дәмі тіл үйірер, түрлі ас әзірлей білген. Соның ішінде ең тойымдысы, әрі құнарлысы қуырдақ. Созақтың өндіріс орындағылар осы тағамды бабын келістіре әзірлеуден жарысты. Қуырдақтың көкесін түйе сойғанда көрерсің. Еттің дәмі қазақ үшін балдан артық екені қуырдақ шоудың барысында айқындалды. Әр командадағы қолының майы бар. Үш қатысушы қазан көтергенде таңғалмаған жан күйер жоқ. 20 келі етті байқау шартына сәйкес 2 сағатта бұлбыратып пісірді. Татымы зор болу үшін барын салды. Айта кеткен абзал, байқауға кәсіби аспаздар емес, өндіріс орнының техникалық мамандары қатысты. Ондағы мақсат та айқын. И сегодня мы решили провести такой праздник для жергілікті тұрғындар үшін осындай байқау ұйымдастырып отырмыз. Әлеуметтік салада өзіндік орны бар қазатом өнеркәсіп демеу жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қашанда көмек көрсетуге әзір. Қолдау көрсету басты мақсатымыз. Байқауда халқымыздың дарқандылығы, қонақжайлығы паш етілді. Ұйымдастырушылар обаста ойлағаны да осы. Ал піскен дәмнен қалың қауымда ауыз тиді. Осы қаншама халықтың басын құрап, осы ұйымдастырып, осындай мерекесіне көп-көп рахмет, өркендері өссін, бала шағасының рахатын көрсін, бақытты бай дәулетті болсын. Ең дәмді қуырдақты Қазметрео жауапкершілік шектеулі серіктестігінің инженері Арстан Төлепбаев әзірледі. Бірінші орын. Қазылар алқасының берген бағасы осы. Өзге қатысушылар да марапатсыз қалмады. Оларға Степной Ру жауапкершілік шектеулі серіктестігінің арнайы сыйлықтары табыс етілді. Тамақ істеуге өзі жақсы көремін де, хоть и повар болмасам да, тамақ істеуге өзі. Үйдегі ташкентский воспитание дейді ғой. Ташкентте жақсы әдеттер бар. Еркектер әр пятница күні жиналады, чайханаға барып, әрқайсысы өз тамағын істейді. Сол үйренгенім сол ғой. А бүгінгі конкурс үшін енді өзім повар болмасам да, бір опыт бар да, содан кейін сәл не қылдым. И орысша айтады ғой, главное вложить душу деді. А когда вложишь душу, тогда все получается так, как хочешь. Дастарханның сәні барда өмірдің мәні, көңілдің шырқалатын әні де бар. Байқау арқасында ұжымдардың бәсекесі әріптестік ынтымақтастыққа ұласатындай байланыс орнады. Іс-шара соңы қатысушылардың концерттік бағдарламасына ұласты. Созақ ауданынан Камила Мәуленқызы, Ажар Мәмбек, Нұршан Байқұлсейітов, оңтүстік ақпарат.